Тағы бір облыс әкімінің орынбасары ұсталды. Тағы дейтініміз былтыр Алматы облыс әкімінің экс-орынбасары да пара алды деген күдікпен ұсталып, артынан тергеуден құтылып кеткен болатын. Бұл жолы жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері Ақтөбе аймағының лауазымды шенісіне қарсы іс қозғап отыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен қазіргі кезде Ақтөбе облысының әкімінің орынбасарына қатысты тергеу жүргізілуде. Қазақстан Республикасының 201 бабының талаптарына сәйкес бұл бойынша ақпаратты тарату және тергеуіне байланысты ақпарат таратылуға жатпайды.